сермен болот жади. Осы үйге мен мынандай нәрсені қуырам. Тәтті болады. Тәтті болатын шығар. Жеп көрем. Мен қазір осыны істеп көрем. Рахмет. Не? Комментарий жазыңдар. Не? Короче, мен қазір на сковородка қуырам. Кәсіпсуды қуырам да. Кәшімнен сояққа мынандай бір крабовый палочка салған ғой, тексеріп жатқан ғой. Қазір оны тексеремін. Короче, қазір оны көрім. Қазір 5-6 минут қуырамыз и болады. Привет. Лицо. Лил. Чуть-чуть будто. Газ. Привет. Привет. Бара, помнишь, короче, мен бесін қордым, қазан суит көреміз и Каринаға жеп көреміз, тәтті емес көреміз. Так, мама қойайық. Нельзя же. Карина, берген. Отыр. Нам жібер. Қазір көзін жұм. Тыңдың ба?
жареная сосиска. Ага. Угадай, что? Не. Жареная сосиска. И? Жареная колбаса. Жареная колбаса и? Сосиска жареная. Это крабовые палочки. Крабовые палочки? Джимса. И, короче, biz kuchli narsa istediga qani tapma yazinglar и Пока. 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 Воздушный поцелуй.